Аурет баласына пышақ соқты. Алматы айдын күннің аманда адам шоштарлық қанды оқиға орын алды. Үлердің бәрі қан болды. Шаға ана жерде жатты. Үлкеміз алыстық. Мен бұлай деп болмай жатты. Өйттім, қызым, мен сенің әкеңмін ғой дедім. Кешірім сұрайын, тыр жалаңаш жүгіріп жүр көшеде. Ой, бұнда кісілер мойындамайды, өтірік мүләйімсіп отырады, арақ ішіп алады, герой болады, кухонный боевиксіз. Адамның түрі өте алдамшы. Орта дәрежедегі қылмыс болған екен, оған қамауға алынбайды. Саусаққа бір тікене кіріп кеткендей сияқты қылып айтып жатырсыз да? Қорқам. Ей, сен, біз квартирада 30 мың теңге квартирада тұрып жүргенде не істедің? 40-тағы 7 байға тиген қатынды алып той жасаған жоқсың ба? Өмірдің өзі бақыт сәттерден құралмай ма? Соның бәрін есік алып қайтадан қосылам десе, әкелеріңізді қабыл аласыздар ма? Астарлы ақиқат сәрсенбі күні КТК-да.